Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың басшылығымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі өңірлік комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиында облыстық әділет және мемлекеттік кірістер департаменттерінің басшылары мен Қарғалы мен Ойыл аудандық әкімдіктерінің есептері тыңдалды. Мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Талғат Мамаевтың баяндауынша, қызметкерлерінің әрекеттерін бақыламаған үшін түрлі деңгейдегі жеті басшы тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Департамент қызметкерлеріне қатысты түскен 39 шағымның 4-і расталған. 5 адам заңға қайшы әрекеттер үшін қызметтерінен босатылған. Комиссия отырысында облыстық әділет департаментінің жетекшісі Берік Беркімбаев, Ойыл ауданының әкімі Бұлбұл Күзембаева және Қарғалы ауданының әкімінің орынбасары Ерлан Білиевтер сыбайлас жемқорлыққа күрес жоспарларына байланысты есеп берді. Жиын қорытындысы бойынша облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жауапты тұлғаларға бірқатар тапсырмалар жүктеді. Жемқорлық дертіне қарсы күресте қоғамдық ұйымдарды пайдалануды тапсырды. Сыбайлас жемқорлыққа жақын басқармалар, мемлекеттік органдар, жаңа олардың барлығы айтылды. Менің сіздерден сұрайтын, соған көңіл бөлу керек. Мына біздің аудандардың ішінде нашар жұмыс жасайтындар Ақтөбе қаласы, Мұғалжар, Темір аудандары. Осының бәрін зерттеу керек, қай жерде қандай кемшіліктер бар. Соған жол бермеудің іс-шараларын ұйымдастыруымыз керек. Ең негізгісі, қазақ айтады ғой, балық басынан шірейді деп, басынан бастауымыз керек. Басқарманың басшылары, ауданның әкімдері, олардың орынбасарлары, біріншіден солар таза болу керек.